Баршаңызға сәлем, сіздермен қайып берген Жадыра. Бүгінгі видеода Magic School деп аталатын керемет платформамен таныстыратын боламын. Бұл платформа сіздерге 1 минуттың ішінде керекті тестіңізді құрастырып беретін жасанды интеллект. Жалғыз тест құрастыру емес, басқа да көптеген түрлі дүниелер дайындауға болады. Оны алдағы шығатын видеоларда айтатын боламын. Ал дәл қазір каналыма тіркеліп, колокольчикті басуды ұмытпаңыздар, және де міндетті түрде достарыңызбен бөлісе отырыңыздар. Және де тақырып қызық болса, видеоны соңына дейін көріңіздер. Бұл платформамен танысқыңыз келсе, онда осы алғашқы беттің соңына дейін оқып танысып шықсаңыздар болады. Ал дәл қазір Google аккаунтымыз арқылы тіркелуді бастаймыз. Осы жерден Google арқылы тіркелуді таңдаймыз. Google аккаунтымызды белгілейміз де продолжить дегенді басамыз. Бұл платформа әрбір тіркелген аккаунтқа 2 апта тегін пайдалануға мүмкіндік береді. Әрмен қарай ақылы. Осы 2 аптаның ішінде керекті мәліметтерімізді, ақпараттарымызды, керекті барлық дүниелерімізді дайындап алуға 2 апта уақыт жеткілікті деген ойдамын. Тіркелгеннен кейін осылай мемлекетімізді, одан кейін роль, яғни мұғалімсіз ба, оқушысыз ба деген сияқты соны көрсетіп кету керек. Одан кейін сохранить профиль дегенді басып, әрмен қарай сіздерге 1-ден 10-ға дейін инструкция шығады. Әрбір инструкциямен танысып, продолжить батырмасын басып отырамыз. Солай платформамен бір танысып шығамыз. Мінекей тіркелу аяқталды. Енді қарап отырсаңыздар, бұл платформамен көптеген дүниелер жасауға болады. Астыға қарай түссеңіздер, өздеріңізге түсінікті барлығы мында жазылып тұр. Мысалы, сабақ жоспарында жасауға болады. Керекті тақырыпқа мәтін, әңгіме жазып алуға да болады. Барлығы 1 минуттың ішінде жасалып беріледі. Енді біздің бүгінгі видеодағы жұмысымыз бұл тест құрастыру. Мында оценкесі множественным выбором деп тұр. Біз осыған кіретін боламыз. Жұмысымыз жеңілдеу үшін негізі сайтты қазақ тіліне аударып алғанымыз дұрыс. Мінекей көп таңдаулы бағалау, яғни оценки дегенге кіреміз де, сынып деңгейін таңдаймыз бірінші. Мен мысалға 6-шы сыныпты таңдаймын. Сұрақтар саны мен мына жерде 5 деп таңдаймын. Негізі максимум 20-ға дейін құрастыруға болады. Одан кейін бағалау тақырыбы деген жерге біз тақырыпты жазамыз. Мен мына жерден Python программалау тілі дегенді ағылшын тіліне аударып, копировать етіп мында қоямын. Егер де сайтыңыз толықтай қазақ тіліне аудармаған болсаңыз, орыс немесе ағылшын тілінде тұрса, онда ағылшынша тақырыпты жазғаныңыз дұрыс болады. Жасау дегенді басамыз. Мінекей, тіпті 1 минутқа да жетпей біздің сұрақтарымыз дайын болды. Басында ағылшынша, мінекей одан кейін қазақ тіліне аударып берді. Қарап отырсаңыздар, ең астында әрбір сұрақтың дұрыс жауабын көрсетіп кеткен. Осындай сұрақ дайын болған кезде міндетті түрде барлығын оқып тексеріп алыңыздар, себебі тікелей аударылым жасап, кейбір сөйлемнің мағыналары өзгеріп кетуі мүмкін. Енді мышканы осы экранның оң жақ жоғарысына апарсақ, бізде көшіру деген батырма бар. Яғни осы сөйлемдердің барлығын, яғни тестті көшіріп алып, Word-қа, PowerPoint-қа деген секілді салуға болады. Одан кейін астында ресурсты сақтау деп тұр. Осыны басатын болсақ, яғни осы сайттың ішінде осы жасаған жұмысыңызды сақтауға болады деген сөз. Осыны басқан кезде атауын жазатын жер шығады. Сонда атауын жазып, сақтау дегенді басамыз. Ал экспорттау дегенге барсаңыздар, Microsoft Word деп тұр. Осы бағдарламаға, яғни тестті сіздерге көшіріп береді. Сіздер сол жерден өзгерістер жасай аласыздар, және де басып шығара бересіздер, кәдімгі Word документ ретінде пайдаланасыздар. Ал сол жақ шетте тұрған история вывода дегенге баратын болсақ, сіздің бұрын соңды осы сайтпен жасаған жұмыстарыңыздың барлық тізімі шығады. Жоғарыда инструмент деген жерде все деген таңдау таңдалып тұр. Осы жерден кез келген тақырыптың біреуін таңдайтын болсаңыздар, онда сол тақырыпқа байланысты жасаған жұмыстарыңыздың тізімі шығады. Мен қазір оценки с множественным выбором дегенді таңдадым. Яғни осы тақырып бойынша менің жасаған 4 бірдей жұмысым шықты. Бұл жұмыс қайсы екенін көру үшін онда оң жақтағы превью деген жазудың үстіне бассаңыздар, қайсы жұмыс екенін көрсетеді.
Ал енді мына қаламның үстінен бассаңыздар, осы жасаған жұмысыңыздың атауын өзгертуге болады. Одан кейін галочканы немесе Enter батырмасын басасыздар. Ал енді сол жақ шеттегі Райна чатбот дегенге баратын болсаңыздар, сіздерге үлкен көмегі тиеді. Ол қалай? Бұл Райна деген AI нұсқаушы, яғни жасанды интеллект. Бұған сіздер отправить сообщение деген жерге өзіңіздің ойыңызда жүрген, бірақ жауабын таба алмай жүрген сұрақты жазып, мынау оң жағындағы үшбұрышты галочканы, яғни значокты басатын болсаңыздар, сіздің сұрағыңыз ол Райнаға барады, және осы жерге сізге сол сұрағыңызға жауап береді. Көп ұзамайды, сіздің интернет жылдамдығыңызға байланысты жауабы соншалықты тез немесе жай болады. Мен осы жерден дайын тұрған как могу мотивировать студентов деген сұрақты таңдай салдым. Мінекей бірден бізге сұрақтың жауабын берді. Осы жерден сайтты толығымен қазақ тіліне аударып, осы текстті қазақ тілінде оқып алсаңыздар болады. Ыңғайлы болса мінекей орыс тілінде де болады. Бұны копировать етіп алуға болады, және экспорт дегенді басып, дәл тестті көшіріп алғандай Microsoft Word бағдарламасына көшіріп алып, өзіңізге сақтап алсаңыздар болады. Мінекей достар, жасанды интеллект арқылы осындай 1 минуттың ішінде тест құрастыруға болады. Келесі қозғайтын тақырыбымыз сабақ жоспарын жасау, және де одан да бөлек көптеген жасанды интеллектпен жасай алатын мүмкіндіктерді айтатын боламын. Сол үшін міндетті түрде колокольчикті басып отырыңыздар, менің видеомда жоғалтып алмаңыздар. Егер де осы видео ұнаған болса, міндетті түрде лайк басып, комментарий жазу арқылы білдіріңіздер, достарыңызға видеоны таратыңыздар.